Ассалаумағалейкум достар, мен сіздерге қазір Canva приложениесі арқылы логотип жасау жолдарын көрсететін боламын. Телефонмен Canva деген приложение кіреміз. Просто поискке логотип деген жазу бар екен. Логотип тек кіре саламыз. Осы жердегі кез келген бір шаблонды алып, өзімізге логотип қылсақ болады. Бұл жерде бесплатныйларын ала беріңіздер, платныйлар ол ақша тұрады. Мысалы, мына жерде JS деген тұр, платный болып тұр да. Егер осы бесплатный болатын болса, дәл осының орнына G деген орнына К дегенді қойып, ар бетіне S деген орнына А дегенді қоятын болсам, дәл осылай жазып береді К мен А дегенді. Алдына G дегенді шығарып деген сияқты. Мысалы, қазір біреуін қолданып көрейік, қайсысын қолданып көрейін. Мысалы, мына жерде RS деген бар екен. Мына біреу бесплатный екен. Давайте мынаны кіре салайық. Мінекей, енді мен мынаны КА деп көрейінші. Мынаны К, мынаған А. И мына ортадағы қалмен Асылжан. Десем, неге маған уже дайын логотип істеп берді. Міне өте оңай, ешқандай да қиын емес. Просто бұл шаблондарды біз әдемі қолдана білуіміз керек. Бұны енді өзіңіз дизайн қылып жасайтын болсаңыз, біраз уақыт кетіп қалады маған. Қалай істеу керек? PicsArt арқылы істеуге де болады бұны. Бірақ уақыт кетеді да, бұның әрқайсысын бүйтіп ортасын қиып отыру керек. Ал мынау дайын шаблон болғаннан кейін өте әдемі. Болды, жоғары жағынан сохранить деген баса саламыз. Дайын тұр мінекей. Если что, бұны неге қоя салуға болады? Жаңағы ютубтағы логотип қылып қоя салсаңыз болады, немесе инстаграмға логотип қойсаңыз. Мысалы, мен кіремін де қазір телефонмен кіріп ручканы басам да, Аваның орнына мен сол логотипті қоя саламын. КА дегенді қоя саламын. И менде уже ауысып кетті Ава. Бір обновить етсін. Мінекей уже менде Ава ауысты. Енді бір обновить етіп жүрейік сыртқа шығып. Сол кезде менде Ава да ауысты, и шапка да ауысты, қараңыздар. Шапканы жаңа алдыңғы видеоларда ауыстырғам. Мінекей уже менде Ава КА деген шықты. Вот, өте әдемі. Осы телефонмен істесеңіз де болады, болмаса ПК версиямен кіріп істеңіздер. Инстаграмға да может бір логотип істеп алсаңыз, ертең магазин ашып жатсаңыз да, басқа бірдеңе істеп жатсаңыз да, сол Инстаграм, TikTok барлығын бір логотиппен жүргізсеңіз өте күшті болады. Неге осы Canva арқылы логотип жасау деген өте ыңғайлы, өте күшті.